Өмірзақ Шүкеев Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарасты компаниялар тобының тәуелсіз директорларын бірлікте жұмыс істеуге шақырды. Еліміздегі ең алып құрылымның барлық қызметкерлері ортақ мүдде үшін еңбектенулері керек. Мақсат – даму. Осы орайда ұлттық қор ішінде топ 100 атты жоба жүзеге асырылды. Барлық қызметкерлер үш кезеңнен тұратын сынақтан өтті. Олардың арасынан болашақ басқарушылар қоры іріктелді. Олар сең қозғалса да міз бақпайтын, ешкім ешқандай мін тақпайтын білікті маманға айналуы тиіс. Сынақтан өткендердің бәрінен елге пайдалы істер атқару талап етіледі. 36 адам белгілі болды. Олар келешекте компания басқарады. Өзгерем деген компания, жаңа бір прогресске жететін компания өте қатты қарау керек өзін ішінде істеген адамдарға. Статистика бар, сол 30%-ға жуық бір адамдар басқа орынға өтеді немесе кетеді компаниядан. Өткені жаңа олардың алдарында қойылған мақсаттар, жаңа жұмыстар өз қолынан келмейді, немесе өзі сенімді болмаса, немесе именно бұл жұмыс емес, басқа салада мүмкін бұл кісілер пайдалы болатын.